Ассалаумағалейкум. Бүгін сіздерге ремонттың бір лайфхагын айтқым келіп тұр. Қазір Ақтау қаласында жалпы проблемалардың бірі ол судың жоқтығы. Қазір соның бір шешімдері осындай резервуарлар, ол 200 литрлік резервуар. Жалпы қалаған объемыңызды рұқсатсаңыздар болады. Онымен бірге астына осындай насосымен регулятор жүреді. Любой кезде су бар кезде сөндіріп, су жоқ кезде қосып тұрады. Одан бөлек отдельно осындай Альстон 100 литрлік, получается сізде 300 литр су запасқа тұрады. Ол примерно сізге бір 2 күнге анық жетеді. Осындай тағы бір басқа лайфхактар қызық болса, маған тіркеле алыңыз, бізбен бірге болыңыз.